Дальше Дауренбек Жакаев. Бойцы на середину. Итак, друзья, вторая пара полуфиналистов Гран-при весовой Бойцы, категории правила знаем. до Не 66 Играем в бой 3 килограммов. раунда по 5 минут. Как вы Будьте благородны. буквально только что красиво уже достойно. видели, Удачи. финал Скисать. Гран-при в этом же весе вышел Багдос Олджабай. И вот сейчас определится тот, с кем Багдос будет соперничать за право стать победителем Гран-при Алаш Прайд в этом весе. У нас первым в октагоне появился Аделет Нурматов, он из Кыргызстана. Сегодня в первом поединке, если вы помните, он одержал победу над Дмитрием Ермолаевым из Караганды. Я напомню, что Аделету Нурматову 24 года, он является призером чемпионата мира и призером чемпионата Кыргызстана по рукопашному бою. Представляет клуб Эхлас Антамак из Бишкека. У него рекорд из 4 побед и 1 поражения. Но даже из 5 побед с учетом его сегодняшней виктории. Его соперник, представитель города Тарас из Казахстана, Асхат Акимов. Ему 31 год, он представляет клуб «Гладиатор», мастер спорта Казахстана по боксу, кандидат в мастера спорта по ММА. Его рекорд составляет 6 побед, 2 поражения и 1 ничья. Так, здесь рассечение получает Асхат Акимов. Сам боец, конечно же, хочет продолжать поединок, и фанаты на трибунах активно его поддерживают в этом желании. Но давайте посмотрим, что сейчас скажет медицинская бригада. И в первую очередь рефери в октагоне Дауренбек Жакаев позволит ли он продолжить этот поединок. Но Дауренбек — это мастер высочайшего уровня с большим опытом. Рефери, наверное, не ошибусь, если скажу, что он в какой-то мере является одним из основоположников всего этого движения смешанных единоборств в Казахстане. Ну, как мне кажется, рана достаточно глубокая. Ну, можно ли будет продолжить поединок? Что-то как-то неубедительно машет головой. А вот врач, вот здесь мы видим, да, откуда пошла сечка. По всей видимости, было столкновение лбами. Ну и рассекся Асхат. Очень тяжелое, очень неприятное, конечно же, рассечение. Для сохранения здоровья вполне возможно, что нужно будет и остановить этот поединок. Бұл жерден ешкімнің кінәсі жоқ қой, ә? Әдейі істелген жоқ енді, екеуі бір-біріне соқтығысты. Да, конечно, это было не специально сделано, поэтому... Дәрігерлер рұқсат берер ме екен енді? Әттең. Жағдай қиын. Жекпе-жек жалғасқан күнде де кездесу барысында өте қиындық туатын болып отыр ғой. Міне тағы қайталауды көрсетіп жатыр. Я, расында әдейі істелген жоқ бұл. Шекемен шеке соғысты, қарама-қарсы бағытта. Дәрігерлер не шешім шығарар екен. Ай, бәрекелді. Ардақты ағайын, жекпе-жек жалғасуда. Достар, қолдау көрсетейік. Ай, бәрекелді. Аласқа түске сәт енді. Саған қарсыласыңа қарағанда қиындау болатын сөзсіз, бірақ енді намысқа тырыс.
қалың жанкүйерінің үмітін ақтауға барын саласыңа сенімдіміз. Қырғызстандық қарсыласы да Әділет Тұрматов өте тәжірибелі спортшы. Партерде де мықты екенін көрсетті. Бұның алдында ол тартысты жекпе-жекте жерлесіміз Дмитрий Ермолаевты жеңген болатын. Есесіне біздің Асқат та қырғызстандық қарсыласын Асқар Тоқтақұровты жеңіп, осы жартылай финалға жолдама алған болатын. Енді қалай болар екен? Әттең жарылған шекенің кесірі тиіп жатыр, міне қан. Не деген ерлік, не деген жүрек. Нағыз жау жүрек жігіттердің спорты ғой бұл. Аралас жекпе-жек деген. Бүкіл денсаулығын, тіпті өмірін тәуекелге байлап, осындай айқасқа шығады ғой мына жігіттер. Қалай көмектеспеске бұндай арлан жүректі жігіттерге. Әттең. Қарсыласы жарақатты пайдаланып жатыр. Міне алдаспан намыс ойнап жатыр. Асқат бауырымыздың жүрегінде. Тараздың тарланы. Жау жүрек жігіті. Өкінішті сәттілік жолдас болмады. Жекпе-жектің басында мынандай жарақат алу, әрине одан кейін жекпе-жекті жалғастыру бұл ерлік әрине. Бірақ бұл текетірісті өз пайдасына шешу жерлесімізге өте қиын түсетін түрі бар. Қазір міне жарақатты елдің бәрі көріп отыр ғой, жанкүйердің бәрі. Осыны сылтау өтіп, жекпе-жектен бас тартуға да болады ғой біздің жігітке. Бірақ қазақтың жігіттерінде ондай жаман әдет жоқ. Намыс. Конечно, очень сложно приходится в этом поединке Асхату Хакимову, как сейчас говорит мой коллега, можно было бы сдаться, но, конечно, не пускает характер. Дұрыс болды, бірінші раунд аяқталды. Енді сәл секунданттар Асхаттың жарақатын кішкене қалпына келтірсе, сүртіп қан. Қырғызстандық қарсыласта шаршап қалғанға ұқсайды біраз.
seconds out. Көмекшілер шықсын. Міне Асқатқа дәрігерлер қолынан келген көмектерін жасауда. Сонымен жекпе-жек жалғасатын болды. Шегінерге жер жоқ Асқат бауырым. Заготовка кет, Лондон, заготовка кетті. Давай. Вот, кредо, канал. Кред. Айда. Давай. Разыграй. Ортада қал. Таразған емес, бүкіл Қазақстан қарап отыр, үміт артып отыр Асқат. Жағдайды көріп тұр бәрі. Орта. Соберись. Давай, бауырым. Этаж дедім ғой. Заготовкалар қайда? Әділет Тұрматов өте тәжірибелі әккі қарсылас. Жерлесіміздің жарақатын жұдырығымен дәлдеуге барын салуда. Мұнаяқа, и все, работа. Сол жарақатты ушықтыруға тырысуда барынша. Міне лоу-кик. Жасыратын жоқ, басымдық қазір қырғыз жағында. Бұған енді жарақатында себеп болып отқаны күмәнсіз. Асқат бауырым, бұл жекпе-жекте жеңілсең де жерлестерің, бүкіл жанкүйерлерің сені кінәлай қоймас. Жекпе-жекті жалғастырып атқаныңда сенің ерлік. Бұл кез келген жігіттің қолынан келе бермейтін нәрсе. Ақош, братан, аяғыма идер. Ақош, аяғыма идер ананы. Тұр, Міне көріп отырсыздар. Тура сол жарақат алған шекеден дәлдеуде жұдырығымен Әділет Нұрматов. Сол жарақатты ушықтырсам, жекпе-жектің тоқтауы да мүмкін деген ойда әрине ішінен. Данияр, қандай ой түйіп отырсың мына жекпе-жек бойынша? Ну, конечно, рассечение очень сильно поменяло всю структуру поединка, ход боя, поменяло весь план на бой, который был у Асхата Акимова. Вполне возможно, что если бы не эта сечка, то бой складывался бы по-другому. Но, как мне кажется, в принципе, вполне возможно, что можно было бы, наверное, остановить этот бой, потому что действительно сечка не дает просто показывать то, на что Асхат способен. Ну и, вы знаете, его соперник, кыргызский спортсмен, очень тонко чувствует этот момент. И когда даже бьет, старается бить вместо рассечения для того, чтобы немного усугубить его травму. Поэтому, как мне кажется, поединок сейчас в одностороннем порядке проходит. Но опять же, это не вина Асхата. Безусловно, сам он не хочет отказываться от продолжения поединка, так же, как не хочет отказываться и его команда, но есть здравый смысл. Вполне возможно, что
рефери этого поединка стоит поговорить с его штабом и с медицинским центром. Жарайсың Асхат бауырым. Өліспей беріспеймін деген нағыз жігіттің сой екесің. Қанша соқ қалып жатыр. Жарақат болса анау. Бұнен ерлік демей не деуге болады. Уақыт. Сонымен міне екінші раундта соңында жетті. Өте бір қан шайқас болып жатыр октагонда. Дәл қазір Асхат жекпе-жектен бас тартса, оны ешкімнің де жазғыра қоймасы анық. Бірақ ұлт намысы таразда тұрған кезде біздің жігіттер шегіне ме? Жаным арымның садағасы деген осы да. Міне қараңызшы қандай соққымды қайталауда беріп жатыр. Соның бәрін алып жатып, алғым тұлуда. Seconds out. Көмекшілер октагоннан шықсын. Ал Асхат, соңғы 3-ші раунд. Жанкөрлерің бүкіл қазақ елі сені қолдауда қазір. Келі тараздың рухы бар екен жүрегіңде бауырым. Жеңілсең дөкпе жоқ саған. Міне керемет. Қарсыласы да қандай? Соңғы раунд. Нағыз жігіттердің айқасы болып жатыр. Міне октагонда біспес қарсыластар, өмірде достар. Ер жігіт шекіспей, бекіспейді деген осы. Что, друзья, заключительный третий раунд этого очень интересного, жесткого, кровавого поединка между атлетом Нурматовым и Асхатом Акимовым. Это полуфинал Гран-при в весовой категории до 66 килограммов. В целом сегодняшний турнир
Если оценивать по пятибалльной шкале, то, наверное, можно смело поставить твердую 5 с плюсом. Бои были очень зрелищными, интересными. Төреші Дәуренбек Жақаев қырғыз спортшылар ескертуде белсенді әрекет жаса деп жатыр, айтса тұрғызам дейді. Қырғыз спортшы да әрекеттің нышанын көрсетуде әйтер. Ол ден іштей сезуде ғой, жекпе-жектің өз пайдасына шешіліп атқанына. Сондықтан бір жағынан бауырмалдықта танытып атқан сияқты қазақ туғанына. Міне жекпе-жек аяқталуға да санаулы секундтар қалды. Әділет Тұрмановтың тактикасы белгілі. Қарсыласын бақылауда ұстау. Белсенді әрекет болмағаннан кейін спортшыларды тұрғызды. Дәуренбек Жақаев. Уақытты маз қалды. Әділет Тұрмат қылқындырып әдісімен жеңіске жетуге тырысуда. Уақыт. Міне осымен жанкүйерлер қанды жекпе-жекте өз мәресіне жетті. Жекпе-жек аяқталды. Бірақ қос қарсыластың бір-біріне деген құрметі Поединок двух достойных соперников. жанкүйерлерге Гулау шабалақ білдірек ағайын. жағапта тұрған шығар. Адамгершілік тұрғысынан қырғыз спортшысына алғыс айтуға да болады. Әлеттің жүрегің кең екен, Әділет бауырым. Жағдайды түсінді. Жекпе-жек соңында асқатты аяды десе де болады. Оған ешкімнің күмәні жоқ шығар. Жеңісі құтты болсын, қырғыз туған. Дайнер, қалай ойлайсың? Жекпе-жек соңында Құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жекте төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жеткен Әділет Нұрматов, Қырғызстан, ықылас ынтымақ клубы.